Шымкенттен Анталияға жете алмай қалған Скатауе компаниясының 200-ден астам жолаушысы бүгін кешкі сағат 10:30-да діттеген жеріне ұшып кете алады. Бірнеше сағат бойы әуежайдың транзит аймағында қалып қойған жолаушыларды әуе компаниясы ыстық тамақпен және қонақ үймен қамтамасыз етті. Бұл деректі Скатауе компаниясының ресми өкілі Виктория Ульянованың өзі растады. Еске сала кетсек, бүгін Шымкенттен Анталияға ұшуы тиіс Скатауе компаниясының чартерлік рейсі уақытында жолаушыларды қабылдай алмай, 200-ден астам адам транзиттік аймақта қалып қойған еді. Араларында кішкентай балалар да бар. В процессе выполнения экипажем процедур по подготовке к вылету сработала индикация неисправности руля направления. В настоящее время инженерная служба выполняет технические процедуры согласно документации производителя. А вылет запланирован на 22:30 по времени Астаны.